Anamdan sorayım mı? Sol anamın gıybıratı. Sol kezde ayta salgan cevabı mağan menin kalptasuuma bir ülken sebep bolgan sıyakta bir söz var esimde, jadımda. O kanday söz deyistir. Bizler endi jırttın balasın karashı. Hani ana kanday bisp okuyup kelen sen bolsan el jürsün. Bir jaa pänin imtihan dürüst tapsıra almay degen sıyakta salıştırular men balanın keyde mısın basıp otıramız koy. Al menin anam kerisinşi bidey jaa. Ana men molda bolsam kanday molda bolam. Деп сұрадым анамды. Жаным, сен молда болсаң, ана орысты, басқа халықтардың барлығын сен мұсылман қылып жіберетін молда болар едің. Мен дәрігер болсам ше, онда емханадағы жаңағы науқастардың барлығы тек сенің есің алдында үйіліп тұратын дәрігер болатын. Демек сонда мен кез келген мамандықты таңдасам алып кете аламын ба? Сен жан-жақты дарынды баласың. Саған sen kanday yol tanımasan da, sen bәрібір оның биік асқақ шыңына жететіндігіне мен кәміл сенем, себебі сенен асқан дарын жоқ деп маған айтты. Ол енді қазір анау айтқан бір қатты амбицияға айналған жоқ. Мен сонда аймын деген. Бірақ күнінде тайынбай, тайсалмай, қорықпай, батыл шешім қабылдап, көп деген істерге бел буыма ұйтып болған тәрбиелік мәні зор жауап болды сол анамның.